достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін бізде жаңадан влог көріп тұрғандарыңыздай біз қазір ормандамыз. Бүгінгі біздің видеомыздың аты 24 сағат орманда, яғни біз осы орманда 24 сағат бойы өмір сүретін боламыз. Қарасаңыздар, бізде қазір осындай палаткаларымыз тұр, осының ішінде жатамыз. Короче, біз Мереке екеуміз жатамыз. Бүгінгі біздің компанияда Ару, Мереке және тағы таныстарымыз бар. Олардың барлығын видеодан көріп отыратын боласыздар. Короче, мен қазір осы жерлердің барлығын сіздерге дұрыстап сипаттап көрсетіп кететін боламын. Так что менімен бірге болыңыздар. Ал достар, қараңыздар, мына жерде бізде үлкен, еще өте көп палаткаларымыз тұр. Әртүрлі адамдар жатады. Біз группамен келдік. Мында Мереке сәлем деп қой. Еще мына жерде бізде қарасаңыздар, капец, осындай су бар. Прям күшті природада бүгін ұйықтайтын боламыз. Қарсаңыздар, прям кайф қой. И ана жақта біздің группаларымыз ойнап жатыр. Баскетбол, там еще что, волейбол, сондай бірдеңкелер ойнап жатыр. Қазір бізде қосылатын боламыз. И бізде қазір фотосессия болады. Фотосессия дегеніміз, ол біз, кажется, ана жақтарға барамыз, бас жаққа барамыз. Бас жақта бізде суретке түсетін әдемі жерлер бар. Еще бізде кемеміз бар. В общем, қазір бүкіл қызықтың бәрін сіздерге тікелей көрсетіп отыратын боламын. Кезек-кезекпен. Қарсаңыздар, неше түрлі палаткаларымыз бар, прям кайф, еще тамақ береді. В общем, бүкіл нәрсені көрсетіп отыратын боламын. Вот қараңыздар достар, бізде қазір компанияда өте көп адамдар. Осындай спринтермен келгендер болды. Біз өзіміз машинамен келді. Яқта тағы адамдар кіріп жатыр. Еще бұл жақта аттар бар, блин, прям күшті. И біз қазір аруналарды таппай қалдық. Аруналар бізде жүрміз. Қақта зандап көреміз, а сет бар ғой, кстати, зандасай. Я зандап көр или жасып көр. Қазір тауып аламыз. Бүгін бізде прям өте күшті күн болайын деп тұр. Полный осы жақта боламыз бір күн бойы. Ойлаңыздар, түнде қорқынышты болатын сияқты. Мне кажется, мен ең қорқатын нәрсем, көрсе түнде қараңғыдан қорқамын. Түнде қалай болады екен? Еще андай, не дейтін еді андай? Дауыстар естіде не болады? Не, андай бар ғой, именно жүгіретін жануар не дейтін еді анау? Шакал. Жүгірмейді ғой, шакал деген, короче, андай ғой. Я қыстап, ондайлар обязательно болады. Бұл жақта бар ондайлар. Дауыс шығарады ғой. Иә, дауыс шығарады. Вдруг дауысын естіп қаламыз, иә? Түнде страшно шығады дауысы. Да? Алдын біз болдық қой, қорқып, короче. Қандай болады екен? В общем, барлығын түнде көрсететін боламын. И вот бізде тағы адамдар жүр мына жақта. Уж басқа компания ма бұл или біз ба? Біз жақ па? Ана жақтарда еще аттар жүр, қарсаңыздар, прям күшті. Ал достар, біз қазір жоғарға көтеріліп жатырмыз. Ол жақта бізде фотосессия, короче, фотостоп болады ол жақта бізде. Күшті суреттерге түсеміз, закатпен. Қарсаңыздар, уже закатымыз шығып жатыр, кішкене. Артта біздің компания келе жатыр. Арулар уже кетіп қалған, бізді күтпей. Біз келе жатырмыз, жай, олар машинамен кетіп қалған ғой. Біз келе жатырмыз. Ал достар, біз осындай жерге келдік. Қазір осы жерде суреттерге түсетін боламыз. Қарсаңыздар, не деген әдемілік, прям күшті. Настроением көтеріліп қалады, прям андай қаладан тынышталатын жер ғой. Енді мына жер все-таки. Қарсаңыздар, прям күшті болып тұр. Мына арулар жүрсе, кажется, бізді таппайтымыз. Қараңыздар, ананы. Күшті. Көрсе, айдағымыз келіп тұр, но қорқып тұрмыз. Если честно, ше. Мен негізі адреналин дегенді онша жақсы көрмейтін адамын. Вот из-за этого мен қорқып тұрмын. Но қазір көреміз. Может, рисковать етеміз. Қазір біз фотограф күтіп тұрмыз. Бізді суретке түсіру керек мына жерде. Осындай лампалармен күшті қылып. Ал достар, біз уже фотосессиядан келдік. Мына жерлерде қарсаңдар, прям атмосфера күшті болып тұр, мына заттар тұр. И бізде қазір күшті қылып тамақ істеп жатыр. Қарсаңыздар, ана жерде еще закат прям шикарный болып тұр. Орында қарсаңыздар, кешке костер жағады, көрсе күшті болады. Вау, мында палау. Қарсаңыздар, қандай аппетитін. Біз таңертеңнен бір ештеңе жемегенбіз. Сонымен қазір тамақтанамыз. Мына жерде самаурыннан шай. Күшті болып тұр, қараңыздар. Демалып, команданың күтіп жатырмыз. Біз өзіміз машинамен былай қарай жетіп алдық. Түнде аналардың барлығын жандырады, прям әдем болып тұрады. И бүгінгі біздің видеомыз прям күшті болайын деп тұр. Так что до конца көріңіздер осы видеоны, бүкіл қызықтарды көрсететін боламын. Ана закатты қарсаңыздар, капец әдемі. Күшті болып тұр. Так, мына аруына жүр. Мынау біздердің палаткаларымыз. Қазір еще палатканы үшін разбирать ету керек. И, короче, мне очень холодно, мен киініп алуым керек. Жорып кеттім. Ару маған да берші, ашып береді. Фрутлай походский су. Я, походский су, макетасын алағамыз. Қан естендерсіңдер, ішіне разбирать етпедіңдер ма?
Ал достар, біз қазір осы палатканың ішін разбір еткізетін боламыз. Заттарын барлығын саламыз. И көрпе төсегіміздің бәрін өзімізге алып алдық. Бірінші төсейде. Бізде көрпеміз қазір осын дамылып жатамыз. Күшті екен. Иә. Күшті прям. Ішіне бәрін салу керек болады. Аяуға реттеп, күшті қылып. Жан жағымыздың бәрі палаткалар. Бәрі өзіңді сабатыр. Күшті болып тұр прям. Қараңыздар. Ішіне осылай салып жатыр. Солай көк жағы дұрыс, асты қара. Ішіне кіріп кет. Күшті. Нәрсе төсеп жатырмыз. Атын білмеймін, короче. Осының үстіне жатамыз ғой, біз әйтін осының төсейміз бірінші. Что-то майс кеп жатырмыз. Обратно бір майс тұрамыз. Все. Біреу ұзындау екен, я? Очень біздің жататын жеріміз осы. Я. Қазір салып алады, потом мынаны ашады. Мешки тут. Қайсыны ашамыз? Мешок. Давай, дальше. Дальше бізде осындай. Вау. Көріп тұр ғой, я? Я. Короче, достар, осыны ашамыз да. Куртка сияқты кием. Киет, үстіне киіп алады ғой, короче, қараңыздар. Кием дайсы. И, короче, үстіне жатады ғой. Ема. Жым-жылы ғой, я? Күшті. Кайф. Короче, бір-бірден берді. Әрқайсымызға еще қазір простыня ұмытыппын ғой. Простыняны төсеп алсақ та болады. Ой, жабыстырамыз деппін ғой. Төсейміз, короче. Я. Кайф болады ше, прям. Мынау да осындай ғой, короче, достар. Мынау да, осының ішінде осы бар. Екеуі да. Мен розовыйына жатамын. Розовый. Мен простынялар төсеп жатырмын. Мерекеге көк, депші. Маған көк. Мереке сен просто не ұқытты. Маған көк. Өзіне розовый таңдап алды. И вот, салып жатыр. Давай. Хорошо. Қысық қыз. Короче, әдем салатыр негізі бұзынан ішінде салу қиынырақ та, бірақ іші әжептеуір кең болып тұр, білмеймін, или аяу бізде арық қатты, іші кең болып тұр. Вот, қаранды. Еще бізге сыртындағысын чехолын жоғалтылмау керек, потому что азында осыны салып өткізетін боламыз біз. Мәссаған. Дә, күшті. Қоямыз. Қазір бізде бүкіл қызық біткенге ұқтайтын бізде келеміз, короче. Ұқтап қаламыз, ішіне оратыламыз ғой еще. Кайф болып тұр ғой. Есігіңді жауып қой енді. Тоқта, аяқ киіміңді ал. Есігіңді жауып. Есікті жауып. Ішінде бар. Аяу! Давай. Жауып тұстады, я. Жоқ көрінбейсің, жай. Амнадан көрінемін. Мәс. Сәлем. Доброе утро. Сәлем. Доброе утроға күшті кетейін деп тұр, осындай орманның ішінде біз находимся. Короче, біз өмірге болыңыздар. Приключения алдымызда. Ал достар, біз тамақ ішейін деп жатырмыз. Осында күшті палау салатымен дайындап бердім. Мына жерде чай, мына жерде печенье бар, осыны күшті қылып қазір тамақтанамыз. Яқта әртүрлі адамдар жүр. Короче, осылармен бірге отырамыз ғой. Все-таки орын аз. Вот, бізде атмосфера қарсаңыздар, ана светтер жақып қойды. Біздің фотограф ағай. Осыны қараңыздар, прям күшті болып тұр. Кайф болады, прям демалып, тамақтанамыз енді. Ал достар, біз қазір мафия ойнап жатырмыз. Короче, мерекенің картасына мен картам. Короче, кім мафия екен қазір тауып жатырмыз бізде. Именде 2 голос бар. Бірақ мен мафия емес. Аруда 0 голос. Мерекеде. Сінде бірақ па? Білмеймін. Біреу шығар. Қыз болады. Күнде бір сәт көтерілмей жүрек жылайды. Сен қасымда болмасаң, бар әлемнің бар байлығы түкке тұрмас. Сен қасымда өліп санамнан таба алмай қаламнан, бақыттан көзіп жүргенде таптым ау сені, жүрегімнің емі. Всем доброе утро. Біз ояндық. Түнімен өте қызық нәрселер істедік. Короче, ойын ойнадық, кино көрдік. Өзім қызық болды. Қазір вот палаткалар жинап қайтайын деп жатырмыз. Осы жермен қоштасайын деп жатырмыз.
Сіздер көргендеріңіздей кешеден бүгін таңертеңге дейін болдық. Так что осы видеоны бағалап кетіңіздер міндетті түрде. Қазір біз өзімізді Шымкентке қайтатын боламыз. Бұл жер Шымкенттен примерно 40-50 минут, почти 1 сағаттық жер. Вот қазір қайтамыз. Блин, қарасаңыздар, прям қимай тұрмын ше, жерде. Что я обещаю, то, что мен бұл жаққа қайтадан келемін деп. Даже бұдан да лучше пикниктерге келемін, кемпингтерге. Вот, настроение күшті.